медициналық колледжінің жүгенекі шатобы кітапханамен тығыз байланса отырып Ильяс Есенберлиннің ғашықтар атты кітабын алған болатымыз. Бұл кітапта Жантастың өзінің шынайы махаббатын іздеуі және бұл кітаптың соңында романның соңында Жантастың өзінің шынайы махаббатын табып Аюжаумен қосылуы туралы айтылған. Ең басы романның басы, яғни Жантастың аталасынан ерсе айырылып, қарындасымен бірге әжесінің қолында өмір сүруінен басталады. Және де оның үлкен оқуға орнына түсіп, және де қарындасы екеуінің оқу орнын таңдап, және де Жантастың өзінің ғашығын, шын ғашығын іздеуімен басталады. Және де Жантастың өзінің қандай қиындықтардан өтіп, өзінің шын ғашығын іздеуі байқалады. Яғни студенттік шағында үмітті, және де қарындасының тойы кезінде облысындағы кездестіріп, және де оларға әрқандай өзіне мінездеме беріп, өзінің мамандығына сәйкес мүсіншіге, яғни ол Жантастың өзінің негізгі мамандығы мүсінші болады. Және де мүсінші бола тұрып, әрқандай кейіпкерге мінездеме бере отырып, өзінің шын ғашығы, яғни Аяужанмен қосылуы болып табылады. Жантас облысында қалай бейнеледі? Жантас облысында аққу мойынды, шие ерінді, ботадай көзді деп бейнеленген болады. Керубай деген кісі кім болды? Онда былай ғой, жаңа кітаптың ішінде әр кейіпкерлер бар ғой. Сол кейіпкерлердің ішінде сіздерге бір сұрақ қояйын. Шерубай деген кім? Шерубай анам. Қандай оқуды бітірді? Қайырданың негізгі мамандығы бұл, яғни кранш мамандығын бітірген болатын, яғни құрылыс қызметінде жұмыс жасады. Осылайша Жантаспен бірге Жантаспен танысқан болады. Жантастың негізгі мамандығы кім? Кім біледі? Мүсінші. Жантастың негізгі мамандығы мүсінші болған. Ол мүсін жасаумен айналысқан. Жантастың отбасы туралы не білесіңдер? Жантас ертеден ата-анасынан айырылып, қарындасы екеуі әжесінің қолында тұрды. Осы кітаптың ішінде ұлбосының несі жаңағы қойылған диагнозы қандай? Ұлбосының диагнозы бедеу болған, және ол рак ауруымен ауырды. Рак ауруына жаңағы дертіне шыдамай өз өзімен қол жұмсады. Қорытындылай келе, Ильяс Есенберлиннің ғашықтар романында біздің түсінгеніміз бойынша, яғни көптеген сезімдердің, алабұртты сезімдердің ішінен шынайы ғашықты тауып, және де өз негізіне, мақсатына жетуі болып табылды. Бізге негізгі ой түйерлік нәрсе өзінің шын махаббатын сезімдермен, басқа сезімдермен алабұртпай, өзінің шын махаббатын тауып, және со